Әрдайым бір жаңағы күнәлі істің бір бетпе-бет кездесіп қалған кезіңізде сізде таңдау, екі таңдау жүреді. Түсіндіңіз бе? Жаңа екі ізденіс салып қойды ғой бойға. Сол екеуінің негізінде екі таңдау тұрады сізде. Қараңыздар. Ғайбат айтатын нәрсені, сол нәрсені айтайық мысалы, өсек. Өсекті жаңаға айту үшін Алладан қорықпау керек. Бұл нақты нәрсе. Не? Алладан қорқып оны айтпау керек. Сол кезде сіз таңдау жасайсыз. Сіздің таңдауыңызды қараңыз асылы қандай. Сіз қазір не қорқуды таңдайсыз? Өсекті айтпай қояйық біз. Бірақ амалды айтайық бізге керек. Қорқуды таңдайсыз, не қорықпауды таңдайсыз? Болды. Қайсын таңдайсыз? Қорқуды таңдасаңыз, өсек айта алмайсыз. Әрдайым осы нәрсені өзіңіз көріп аласыз. Қорқуды таңдау арқылы адам қорқуды үйренеді Алла Тағаладан. Қорқуды үйренгеннен кейін жүрек күндердің бір күні Алланың тәрбиелеуімен тез қорқатын жүрекке айналады. Жа өзі Құранда айтқандай Мединалық сүрелердің бірінде айтады Анфал сүресінде. Иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаху важилат қулубухум дейді қазір. Шынайы мүминдер дегендеріміз тек мыналар дейді. Бәленбай 20 жылдан кейінгі тәрбиенің жемісі жаңа аят. Егер Алла Тағала естеріне түсірілсе дейді. Ей Алладан қорқ бауырым деп қарасыз. Жүрегі дірілдеп кетеді дейді. Бізде жоқ қой ондай әлі. Неге? Өйткені біз қорқуды таңдамаймыз біз істердің кезінде. Қорқу деген нәрсенің өзі осылай пайда болады, құрметті жамағат. Қорқуды таңдайсың, сосын қорқу өсе береді сізде. Сосын Алла Тағаладан қорқатын боласыз. Көріп отырсыз қандай мәселе. Қорқу. Осы қорқу арқылы тоқтауды үйрену керек бізде біз. Басқа нәрсемен тоқтай алмаймыз көптеген күнәлардан.